Ирактың Хила қаласында болған жарылыстан 14 адам қаза тапты, тағы 78-і жарақат алды. Оқыс оқиға шаһардағы емханалардың бірінің маңында болған. Әзірге еш топ лаңкестік әрекетті мойындаған жоқ. Алайда полицейлердің айтуынша, жарылысты Ирак пен Левантың исламшыл мемлекетті атты радикалды тобының содырлары жасаған. Көбіне Сирияда әрекет ететін ұйым 2006-шылы Аль-Каиданың қатысуымен құрылған.